Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Біз бүгін табиғаты тамаша, ауасы таза Талғар ауданына қарасты Бес Қайнар ауылына келдік. Бұндағы ағайынның қала ахуалын білейік. Екраннан алыстамаңыздар. Долана. Тау басында долана, оны жеуге болама. Әрине болат, ауылға кіреберсе де өстірігін. Жалпы Бес Қайнар ауылында 500-ге жуық түтін, 2600-ден астам тұрғыны бар екен. Бұл жердегі негізге кәсіп, тіршілік, мынандай керемет табиғат болғаннан кейін туризм және әртүрлі кәсіппен айналысады екен. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Аллаға шүкір. Денсаулығыңыз қалай? Жақсы Аллаға шүкір. Ауылайына аман есен бе? Аман шүкір. Ауылдағы ағайынның қалы жақсы? Жақсы Аллаға шүкір. Бұл сіздердің ауылдарыңызға қонақ боп келген Жетісу телеарнасы ауылдағы ағайын бағдарламасы. Ауылдарыңызды аралап көрдік. Керемет ауыл екен. Қалаға бергісіз. Енді дегенмен де бір ауылда кемшілік болады ғой. Бір ауылда су жоқ болады. Сіздердің ауылдарыңызға не қажет? Біздің ауылда енді су жағдайы бар. Ауылда енді бала бақша болса, спорт зал болса жастарға, балалар ойнайтын площадка болса, больница болса. Олар жоқ па? Олар жоқ. Больница бар, ол мектептің ішінде ол. Ал жеке больница болса дұрыс болады. Анау ана контор ескі бері жатыр, больница болған, арда контор болған акиматтың. Ол енді құлап тұр. Соны енді жөндейміз деген әлі жөндеген жоқ. Жол қатынасы қалай сіздерде? Жол қатынасы автобус жүрмейді біз, бір жаман сол. Автобус жоқ, таксимен барамыз. Таксиіңіз қымбат. Түсі келуін қиын. Келсең кетуін қиын? Иә, келген соң бұла қарай жүруіңізде қиын болады. Кейде такси болмайды. Қыстың күні қалай? Қыста енді жол ашық. Құста да сол такси, автобус жоқ. Басқа мәселе жоқ? Басқа мәселе жоқ. Үлкен рахмет сізге, жолыңыз болсын, аман болыңыздар. Өздеріңізді жолдарыңыз болсын, аман болыңыздар. Біз ары қарай ауылды аралайық. Міне біз Бес Қайнар ауылының әкімшілігіне де келдік. Осы ауылдың әкімінен осы ауыл жайындағы толық ақпаратты алайық. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Жетісу арнасынан ауылдағы ағайын бағдарламасы есімім Дастан болады. Қалай, ауылдағы ағайынның қала ахуалы жақсы ма? Менің есімім Ержан Шорманұлы. Келгендеріңізге қуаныштымын, қош келдіңіздер. Ауылымыздың қал жағдайы жақсы, керемет. Бізде ауылымыз 1958 жылы құрылған. Бұл ауылымыз бұрын атауы Горний Садовод деген. Талғар ауданы жатады. Талғар ауданы Горний Садовод совхозы болған. Бұл жерде негізгі шаруашылық
адамдардың жұмыспен қамтылуы алмабақпен айланысқан. Бұл жерде 586 гектар кезінде. 586 гектар алмабақ болған. Қазіргі уақытта тәуелсіздік еліміздің тәуелсіздігін алғаннан бері қарай, біздің бұл ауылымыз қазір Бесқайнар деп аталады. Себебі, Бесқайнар деп аталу себебі, біздің бұл ауылымызда Алатаудың баурайында орналасқан табиғаты тамаша жер болғандықтан, бұл жерде 5 үлкен бұлақ бар. Сол тарихи атыменен Бесқайнар деп аталды. Бізде ауылымызда тұрғындар осы Бесқайнар ауылында, одан кейінгі осы Бесқайнар ауылдық округіне қарайтын Бесқайнар ауылы, содан кейінгі мына Қотырбұлақ ауылы, екі ауыл қарайды. Ал енді ауылымызда 2500 халық тұрады. 586 жаңағы үй бар. Осының барлығын қамтамасыз етіп отырған біздің жаңағы өздеріңіз айтқандай атауымен аталатын Бесқайнар бұлақтар, су ішеді. Бұлақ ағынды су. Таудың басынан келетін бұлақтың қамтамасыз етілген ауыз суменен. Ол ауыз суға 60 жыл болған су құбырын биыл жол картасы бағдарламасы менен, мемлекетіміздің бағдарламасы менен қазір осы су құбырлардың барлығы жаңартылып ауысып жатыр. Құдай амандығын берсе, қараша айының аяғында толығыменен жаңа құбырлардың барлығы аяқталып, орнатылып бітеді. Қараша айының басынан бастап, жаңа құбырлармен халқымызға суға қамтамасыз етеміз. Одан кейінгі көшелеріміздің барлығы толық асфальттанған. Халқымыз жаман тұрмайды. Халқымызда газ бар, суымыз бар, жолымыз бар. Қыстың күні жолдарымыздың барлығы тазартылып тұрады, құм себіліп тұрады. Халықта ешқандай бұл жерде жұмыссыздық деген жоқ. Мен толығымен айта аламын сеніменен. Өйткені біздің демалыс орындарының барлығы қысы жазы істегеннен кейін халқымыз осы тұрғылықты жерде жұмыс атқарады. Қазір карантинге байланысты істеп тұр ма? Карантинге байланысты қазір тоқтап тұр. Енді қазіргі уақытта бізде мына алма бағымыз, жаңа өзіңізге айттым ғой, алма бақтардың барлығы ескірген 50 жыл болған, бірақ дегенмен де биылғы жылы өнім жақсы өнім берді. Халқымыздың барлығы сол алма бақтарын, жеке шаруа қожалықтарын, дағы алма бақтарын өздерінің еңбегіне берген жерлерінің барлығын алмаларын жинап, арнайы алып барып Алматыға сатып, жаңағы күндерін көріп жатыр. Азынаулақ мал шаруашылығымен дайындалатындар бар арамызда. Осы бізде кәсіпкер Балабенков деген жаңағы медаль жасайтын азаматымыз бар. Ол жерде де 12 адам жұмыс істейді осы жергілікті. Мен атап айта кетсем, қыстың күні мына біздің Ойқарағайдың өзінде біздің осы жергілікті халықтан 80 адам жұмыс істейді. Лицей Арыстанында 40 адам жұмыс жасайды. Сондықтан біздің жер жабық тұр ғой. Лицей Арыстан жабық, карантин болғаннан кейін онлайн мен жұмыс жасап жатқаннан кейін қазірше жабық тұр. А негізгі жұмыстың барлығы жергілікті осы біздің тұрғындар. Мына алдымыздағы тұрған екі этажды ғимаратымыз әкімат болған бұрын. Осы Бесқайнар ауылдың әкімшілігі болған. Қазіргі уақытта ол аварийный состояниеде бізге қорытындысын берген. Біз ол бойынша жаңағы жобалық құжаттарды жасап, аудан көлеміне өткіздік ауданға. Енді жақын арада биыл өзіміздің жаңа ауданымыздың әкімі келіп көріп кетті. Биылғы жылы соның барлығын қолға алып, келесі жылға ақша бөлдіреміз деп жатыр. Жобалық құжаттамасының барлығы дайын. Енді бұл акимат салынатын болса, бұл жерде 150 адамға дейін активист зал бірге салынатын болады. Сондықтан үлкен әкімшілікті салып берсе, ең негізгі біздің негізгі мәселе осы. Қиыншылық тудырып тұрған. Содан кейін бізде қиыншылық тудырып тұрған бізде фаб жоқ, фельдшерский амбулатория жоқ бізде. Осы мектептің бір қабырғасында біз отырмыз, арғы басында жаңа фельдшерский амбулатория отыр, пункті отыр. Сондықтан бізге ең үлкен мәселеміз сол. Фаб салып берсе, әкімшілік ғимаратын салып берсе, бізде басқа проблема жоқ. Барлығы шешілген. Бір мектеп барлықтарыңызды қанатын астына алып отыр. Бір мектеп барлығымыздың қанатын астына алып отыр. Мектебіміз 2015 жылы күрделі жұмыстан өткізілген. Қазіргі уақытта балабақшамыз бар, екі балабақша бар, жекеменшік екі балабақша. Бір балабақша Қотырбұлақта, екінші балабақша міне мектептің жанында ғимарат. Енді бұл жерде қазір өздеріңіз білесіндер, карантинге байланысты, мынау жағдайға байланысты қазір аздаған ғана адамдарды қабылдап отыр, 15-20 шақты бала ғана қабылдап отыр. Енді жаңа кәсіпорындар деп отырсыз ғой, сол жақтарды барып бір аралап көрсек. Жақсы, рахмет. Қазір барып қайтайық. Мына жерде бізде Булгаков деген біздің кәсіпкер бар. Ол кісі жаңағы пластикпенен әртүрлі
жаңағы ойулар, жаңағы орнамент жасап, жаңағы үйлерді әдемілеуге, үйлердің жаңағы жан-жақтарына, патологтарына, жаңағы төбелеріне жасайтын оюлардың барлығы, жаңағы әдемі бір мүсіндерді жасайтын оюларды жасайтын азаматымыз бар. Соған барып қайтайық. Сол деп сіздерге көрсетіп танысып қайтайық. Жақсы, жүріңіз. Міне, цехқа келдік. Мынау ЕПУ Булгаковтың цехі. Ашылған 10 жыл болды. Қазіргі уақытта. Сіздер? Қазіргі уақытта бұл жерде 10 шақты адамды жұмыспен қамтып отыр. Міне, қазір Никита деген азаматымыз барлығын қай жерден басталып, қай жерге дейін не жасайтынын толығымен сіздерге түсіндіреді. Бұл кісілер енді қазіргі уақытта мына карантинге байланысты 4-5 адам істеп жатыр, а негізгі толығымен 10-10-нан көп адамды қамтып, осы жерде жұмыспен қамтып. Барлығы осы ауылдың адамдары. Осы ауылдың азаматтары, жергілікті азаматтар осы жерде тек жұмыс істейді. Не істеп жатсың? Так, это называется вазон. Бұл вазон деп аталады. Ол ғимараттың төбесіне қойылатын бөлшек. Пенопласттан мүсінін жасап шықтық. Үстінен арнайы ерітіндімен бояп шықтық. Толық кепкен соң цемент сияқты қатып қалады. Нәтижесінде интерьерге әсемдік беріп тұратын дүние пайда болады. Твердый, практически как цемент. Получится хороший, твердый такой элемент декора. Вот пенопласт, из которого мы режем. Пенопласт производится здесь, мы завозим его из Алматы. Сейчас мы без Кайнари, соответственно. Вот из Алматы нам привозят пенопласт разных сортов. Это вот, например, 25-й сорт. Он немного мягковатый. Там у нас сзади есть 35-й, он очень твердый, очень качественный. То есть разного вида детали мы делаем из разных пенопластов. То есть деталь вырезается из этого пенопласта, соответственно, покрывается сеткой. Мынау пенопласт. Біз декор элементтерін осы материалдан кесіп аламыз. Алматы қаласынан алып келеміз. Пенопласттың бірнеше сұрпы бар. Мысалы, мына 25-ші түрі сәл жұмсақтау. Арт жағында 35-ші түр. Ол өте қатты, сапалы. Яғни біз детальдарды әр түрлісімен жасаймыз. Пенопласттан қажет форманы кесіп аламыз. Үстінен тормен қаптаймыз. Оның сыртынан ерітінді жағамыз. Кепкен соң қатты деталь шығады. Мына зат карниз деп аталады. Ғимараттың жоғары жағында тұрады. Бұл кішкене бөлігі ғана. Әдетте карниздің ұзындығы 60 метрге дейін барады. Декордың элементі ретінде шатырдың төменгі жағында орнатылады. Ал мынау панель. Панельмен ғимараттың айналасын қаптайды. Мәселен, мына панельдің қалыңдығы 5 сантиметр. Бұлар өте сапалы, ұзаққа шыдайды, жылуды ұстап тұрады. Пенопласт өндірушілердің айтуынша, бұл материал жазда үйді салқын, қыста жылы күйінде ұстайды. Тапсырыс көп пе? Тапсырысты орталық офистен береді. Оны мен жеке маман айналысады. Бізге хабарласады, қажет детальдарды жібереді. Ғимараттың сызбасы дайындалып біткен соң, біз қажет дүниелерді бөлшеп, станокпен кесіп шығамыз. Заказ насчет заказ как? Ну, заказывают к нам через центральный офис, этим занимается отдельный человек сама. Вот, к нам обращаются, соответственно, присылают необходимые детали, нам рисуют чертеж, то есть общий чертеж всего здания. И из этого чертежа вот эти вот детали мы берем, и уже по отдельности эти детали отправляются мне. И я их уже по отдельности перерисовываю и, соответственно, потом вырезаю на своем станке. Міне, осы жерде жұмыс жасаймын. Мен станок үлкен шығар деп ойлап едім. Кішкентай ғана екен ғой. Я, өте кішкентай. Мен сызбаларды осы ноутбук арқылы жасаймын. Мынау штанга. Жоғарыдың төмен қарай жылжып отырады. Ал мына жердегі бөлігі оңынан солға қарай жылжып, қажет форманы шығарып береді. Мынау шек, өте жіңішке. Пенопласты осы кеседі. Ресейден арнай тапсырыспен аламыз. Ол созылғыш, тез қызады. Оған қарамастан өте сапалы, үзіліп кетпейді. Ішекті блокқа орнатамыз, қыздырамыз, ноутбук арқылы арнайы бағдарламаны қосамыз. Көрсетілген бағыт бойынша ішек қажет форманы кесіп бастайды. Она очень быстро нагревается, но одновременно она очень прочная и эластичная. То есть хорошо растягивается, при необходимости нагревается до высоких градусов и режет вот пенопластовые блоки. Ал енді қазір мына пенопласттан жасалатын дүниелерді қалай жасайтын көрейік. Заводится струна в блок под нагревом. И затем в
самом блоке. Я включаю программу на ноутбуке. И струна идет и обрисовывает необходимую нам деталь. Здравствуйте. Здравствуйте! Как вы? Как работа у вас? Здоровье. Хорошо тоже. Бұл жерде енді қызметкерлер орыс ұлты болғандықтан осылай амандасуға тура келді. Бұл жерде мынау барлық спорттың медальдары дейміз, яғни төс белгілерін жасайтын орын. Қазір жақынырақ танысамыз. Вячеслав өзі таныстырады. Қалай жасалатын? Мына жерге қарап тұрсақ, жол патрульдік полициясы, бұл да осы жерден жасалады екен. Орман шаруашылығы дейді. Әр түрлі медальдар бар екен мына жерде. Это пресс-форма, которая... Бұл пресс-форма. Медаль төс белгілер осы дүниемен жасалады. Арнайы рәзіңкеден дайындалады. Матрицаны қайталау үшін қажет. Вулканизацияланады, мұз жүйесі жұмыс істейді. Әзірге ол жүйе іске қосылмаған. Себебі бұл құрылғы әлі жаңа. И благодаря ледниковой системе отливается. Ледниковая система здесь не указана, поскольку тут... После этой матрицы... Матрицадан кейін барлығы боялады. Нәтижесінде мынадай әдемі дүниелер пайда болады. Мемлекеттің басқармалар, түрлі фирмалар жарнамалық имиджік бағытта төс белгілерге тапсырыс беріп, тендер жариялайды. Біз соған қатысамыз. Проводят мероприятия и госучреждения, которые выставляются на тендер. В тендере играем. Что еще вам рассказать? Ага. Спортивные мероприятия, это понятно, потому что без спортивных мероприятий у нас никуда. Сондай-ақ біз спорттық жастарға да медаль дайындаймыз. Тек спорт қана емес, ән байқауларға да тапсырыс береміз. Андай, әншілердің байқауынан берілетін жыл таңдауы дейді. Это в разобранном виде. Ага. Проводится вот тоже боксерский. Ақмола барысы дейді. О. Қазақша күрес. Қазақша күрес, яғни қазақша күрестікі. Қазақстан барысында сіздер жасадыңыздар ма? Иә. Өте жақсы. Мына жерде тағы да қандай дүниелер бар екен. Это было по детскому чемпионату Щучинск. Балалар арасындағы чемпионат. Чемпионат дейді. Міне, құрметті көрермендер, Қазақстанда барлық спорттық шаралардың осындай төс белбеулерін, медальдарын осы жерде жасалады. Сонымен қатар бұндай цехтар өзі жалпы Қазақстанда екеуі ақ екен, біреуі осы Бес қайнар ауылында. Шағым болса да бүкіл қазақтың спорттарына, экономикасына да үлестерін қосып жатқан кішкентай ғана кәсіпкер. Бесқайнар ауылы тамаша бір табиғаты бар жерде орналасқан екен. Сонымен қатар демалатын орындары да жақсы. Бірақ біз мына жерге келдік. Өкінішке орай індетке байланысты жабық. Әйтпесе ішін аралап демалатын орындарды көрсек деп ойлап едік. Біз қазір Абылай хан шаруа қожалығына келдік. Бұл жердегі
қала ақуал қалай екен. Мына жерде жүрген кісілермен сөйлесек, білейік, Малжан аман ба? Ассалам алейкум. Уалейкумсалам. Қалыңыз қалай? Жаман емес, Құдайға шүкір. Сіздер жаққа қонақ болып кеп қалдық. Малжан аман ба? Қонақ болсаң төрлік. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Қалай? Малжандарыңыз аман? Аман есен, Аллаға шүкір. Сіз осы жерде қызмет жасайсыз ба? Ә, мен осы жерде управляющимын. Управляющий. Демек, әрбір малдың санын білетін адам сізсіз ғой, түр түсіне дейін. Иә, санын білмесең, несіне управляющий? Қанша жылқы бар? Алланың бұйыртқа бір 50 бас, қолын пұлын, байтал бәрі 50 бастай бар ғой. 50 бастай. Ол іште тұрар аттар, асыл тұқымды аттар. Султан деген. Көк жау бар ішінде. Бәйгеге қатысып, жүлделі орындар алды. Бәйге алған қазір енді жасы келіп қалды. Екіншісін дайындалып отыр ішінде, тағы да, біреуі. Ол енді оғысты жақын арада. Қалғандар мұны асыл тұқымдар. Жалпы, құр бәйгемен ғана айналысыстыр ма? Басқа да шарбас істейсіз. Жоқ, қымыз, бие саулады қымыз. Бәрі демалыс орны бар Абылай хан зона отдыха. Сөйре демалушылар келеді. Сөйреге қымыз береміз, бес уақытлы. Сауын саулады. Сіз жұтты демалады халық. Қанша бие сауып отырсыздар? 12 бас бие саулады. 12 бастай бие сауасыздар. Осы жерді ғана қамтисыздар ма, жоқ ауылдың барлығын ба? Жан жақтан келіп алып кетеді ғой өздері, жан жақтың бәрі алады ғой. Осы жерді қамтиды. Саумалды осы жерде ішеді, қымызды қалаға жібереміз. Қалаға. Иә, салатын жерлер бар, өтсеміз ғой. Енді жылқыларымыз көрсек қалай болады? Бұл көріңіздер. Мынау бір бөлігі ғой. Иә, бұл құландар дейді, тай құнан, бұл балдары. Биелердің байдалы. Бұны әдейі бөліп қойдыңыз ба? Иә, бөліп қойдым әдейі. Неге? Олар келешекке дайындалады деген, Құда қаласы басып бөлініп, енді бөлік мінілер бұлар. Құда қаласы осылар жәрді өзіміз асыл тұқымды биелердің балдарына. Бұлар тек мініске ғана. Бұл Құда қаласы келешекте бие де болады, айғыр да болады ішіне араласып бар. Өте жақсы. Өзіміздің тұқымдар бұлар. Тұқымы қандай атауы? Ағылшын, араб, қазақи? Қазақи өзіміздікі ғой, қарабайырлар ғой бұлар. Таза қазақи? Таза қазақ, қарабайыр. Міне ол асыл тұқымды қазір іште мен шықты. Мынау ма? Мынау біздің жағдайдағы сіз сұрағандай асыл тұқымдылар мына жақта. Мына қарабайырлар дейді. Міне. Арабтың данчактары бұл. Данчак? Арабский данчак. Арабскийлер. Ірігеле деген е? Ана тағы міне. Баласы соның тұқымы. Мынаның баласы. Осының, именно осының баласы. Мынау бәйгеге қосыла ма? Қосылмайды ғой е? Ол бәйгеге емес, көкмарқы бар. Мынау асау қойдың е? Бұл енді басымды отыр. Ора жалы. Жайылып тұрып отыр. Осындай арабтың данчак аттарыменен қазақтың ұлттық өнері көкпарды дәріптеп жүрген осы ауылдың азаматтары бар. Жалпы Бесқайнар ауылын көрдік, тыныс тіршілігімен таныстық. Келесі сіздің ауылыңызда жолыққанша сау саламатта болайық.